Адам баласы қашанда бейбіт заман, бақуатты өмірді армандаған, тыныштықты, жер бетіндегі достықты, молшылықты аңсаған. Мемлекет басшысының бес реформасын жүзеге асыру арқылы осылардың бәріне қол жеткізуге болады. Бұл түрі басқа болғанымен тілегі бір Павлодардағы түрлі этнос өкілдерінің пікірі. Павлодарда 100-ден аса ұлт өкілдері тұрады. Бәріне бірдей жағдай жасалған. Мәселен, Лебяжі ауданында Жаңатан деген шағын ғана ауыл бар. Қазақтардан басқа тағы 4 ұлттың өкілдері тұрады. Бәрі де өз мәдени орталықтарын ашып алған. Ауылымызда 4 мәдени орталығымыз бар. Барлығымыз біз бірлік пен, достық пен, мерейлі осындай мерекелер өткіземіз. Соғым сойып, сауығысына шақырамыз, тойлаймыз. Ал Ямышев ауылындағы Ребенушки этномәдени бірлестігінің төрайымы азан шақыртып есімімді қойғыздым дейді. Орыстың ғана емес, қазақтың салт-дәстүр жоралғыларын бір адамдай меңгерген. Баған беске салуға, сау кесу. Сол қазақтың дәстүрлерін бәрін білемін. Баптаушысы бабын тапса, бала бүркіт кімге бауыр баспас? Қазақтың құсбегілік өнеріне Шамил жастайынан қанық. Мен қазақтың бүркітшілік өнерін жақсы көремін, өйткені көптеген қызық аңға түсіреміз әртүрлі. Қоянға, түлкіге, әсіресе мен қасқырға түсіргім келеді. Өйткені ең жақсы бүркіттер ғана қасқырға түседі. Науәлі, шәулі, балапан. Салт дәстүрді ұстанып, тілге құрмет көрсету парызымыз. Ең бастысы, біз еліміздің дамуы жолында еңбек етуге мүдделіміз. Қазақстан қарыштап дамыған сайын тұрмыс түзеліп, әлеуетіміз артары анық дейді түрлі этнос өкілдері. Бізде мемлекеттің дамуының бірнеше жылға арналған стратегиясы бар. Ал 100 нақты қадам жоспары ел мен қоғамды жаңғыртудың кепілі бола алады. Соны іске асыру арқылы біз үлкен нәтижеге жетеміз. Ел үшін қызмет етіп, сол үшін өзін бақытты санайтын қоғам өкілдері дәулетті мемлекет құра алады. Ассамблея сессиясында көпшілік осындай ортақ тұжырымға келді. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.